Ал Астанада алғаш рет сумо палуандары өнер көрсетті. Жапонияның бурасанды жігіттері қазақ жеріне арнайы келген. Олардың өнерін тамашылауға жиналған жұрттың қарасы қалың. Миеда, Котару мен Сакай Июки жиналғандарға сумоның ережесін үйретіп, өзіра жекпе-жек өткізді. Сонда яқы қонақтарымен кез келген көрермен күш сынасуға мүмкіндік алды. Бұл сәтті қазақ жігіттері құр жіберген жоқ. Шеңбер ішінде жапондық сумо шеберлеріне мықты екендерін дәлелдеді. Главная защита этого падения. Бросай! Жапондардың төл спорты саналатын сумоны болашақта олар олимпиада бағдарламасына енгізуді мақсат еткен. Шығыс күресімен кәсіпқой деңгейде айналысқан қазақ жігіттері де жоқ емес. Сырт елде Казафудзан атымен танылған ақтаулық Сүйеніш Кудибаев 11 жыл бойы Жапонияда шеберлігін шыңдаған. Ұйымдастырушылар болашақта бұл спортқа қазақ жігіттерін көптеп тартуды жоспарлап отыр.